Басыңа баспана, қолыңа кәсіп, тек еңбектен. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының діттеген мақсаты осы. Білім жоқ, ынтасы бар. Еңбектенуге қауқар жетерлік адамдарды қайта даярлықтан өткізіп, мүмкіндік берудің арқасында елде жұмыссыздық деңгейі төмендеп келеді. Людмила Семенованың алғашқы мамандығы бухгалтер. Бірақ отбасын құрып, бала күтіміне байланысты біраз жыл үйде отырып қалған. Тек былтырғы жылы ғана жұмысқа кіруге ниет еткенімен реті келмеді. Жұмыспен қамту орталығының көмегіне жүгініп, бүгінде аспаз мамандығын игерген. Оқуды бітіргесін бірден жұмысқа орналастырды. Өзіміз дегенде жоқпын. Жалақысы көңілімнен шықты. Қазір тұрақты жалақым бар. Жұмыссыз жүрген құрбыларыма да айтамын. Бірден орталыққа бару керек. Өйткені онда ешкімді шеттетпейді. Ынтаң болса, бәріне де үйретеді. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы қолға алынғаннан бері Петропавл қаласында 24 жоба іске асырылып, 2000-ға тарта адам жұмыс тапты. Қазіргі уақытта да кәсіп таппай қиналғандарға қолдау көрсетуге әзір. Үшінші бағыт бойынша 1197 адам жұмысқа орналасты. Жастар практикасына 738 адам жіберілді. Ол кәсіп орындар, экономика және құрылысшы, экономист, бухгалтер мамандармен жұмыс істеді. Бағдарламаның шарапаты мол екенін теріскейліктерде айқын сезініп келеді. Людмила Семенова секілді тауы шағылған қаншама жан тұрақты жұмыс тапты. Қазір мемлекет көмегінің жүгінгеніне қуанышты. Өткен жұмыс берушілерде қажетті маманды орталықтан іздейді. Сағындық Сәбитұлы, Төлеген Бейсенбаев, ұлттық арна, солтүстік Қазақстан.